Ерлан ағамыздың турниріне қош келдік. Енді Ерлан ағамыз жайлы көп нәрсе айтуға болады. Осыдан 10 жыл бұрындай дзюдо күресімен күрескенде Қазақстан құрама мүшесінде бір салмақта күрескенбіз. Енді Ерлан ағамыздың енді жеткен жетістіктері өте көп қой. Өте жақсы күресті. Қазақстанда біздің салмағымызда бірінші номерлі болған балуан. Енді Ерлан ағамызға ғана өстік біз енді. Ерлан ағамыз енді әдістерді де бәрін жақсы жасайды. Күрескенде де өзі шаршамайтын шыны керек. Әрқашанда енді бас жүлдені алып жүрген балуанның бірі болды. Күрес дамыған өміріміз ғой. Осы күреске стимул ретінде осы турнирлардың болғаны өте керемет болып жатыр. Қазіргі жастардың көзқарасы, күреске деген ойлары, жарысқа деген басқаша. Бәрі құлшыныспен келіп, жеңімпаз атанғысы келеді, сондай. Осы жылы бірінші турнир, тұсаукесер турнирі деп айтуға болады. Турнир өте жақсы өтіп жатыр. Әр жақтан балалар келіп жатыр. Ақтөбеден, әр ауылдардан емес, әр қалалардан келіп жатыр. Осы тұсаукесер турнирі осы биылда жақсы өтсін деп тілектеспіз. Енді басталып жатқаннан кейін жылда үлкейе берсін жарысы, өркейе берсін. Соған біз де тілектеспіз, біз де күшті аламыз соған. Жарыс енді жақсы өтсідір. Жастар енді деңгейі үлкен деңгейлік өтсідір. Бар жастарымыз бір-бірімен айқасып жақсы көрсетіп, үлкен дәрежеде көрсетіп аламыз. Бұл жерде енді чемпион Қазақстан, чемпион Азия оқушыларын көрсетір. Солардың айқасы. Қалай болып отыр аяқалыстар? Аяқалыс жақсы, жаман емес. Бұйырса осы шартта енді Алла қаласа әлем чемпион, олимпиада чемпионы шығады деп ойлаймыз. Осы шарттың себептері болды. Айта келсек, мен бейін Ерлан Сіләмбаев, бауырым 40 жас мерейтойын арнап, абсолюттық жарыс өтіп жатырмыз. Алдағы ойымыз енді осы бір ауылдан 3 олимпий шықты. Келесі жылға біз Қосаев, Лондон олимпиадасын қатысушы, Садықов, Сағдат, Афина, Сидней және Сіләмбаев Ерлан. Жасөспірімдер арасындағы Москва ойындарын ұтқан, олимпиада ойындарын. Сол үшеуін арнап жасөспірімдер арасында үлкен турнир ұйымдастырайық деп отырмыз келесі жылдан бастап. Ерлан бауырыма Алла мына 40 нағыз ердің жасы қылшылдаған қиып түсетін уақыт. Жақсы мына турнирді өткізіп жатыр ауылына келіп арнайы сол турнирге осы жастарды баулып спортқа соларға жақсы өнер көрсетіп жатыр. Осы жастарды спортқа тартып, осы Шығыс Қазақстандағы жүрген ағаларының атынан деп елебескер болса, елдің азаматтары 40 жасын осы турнирге өткізіп жатыр екен, сонысымен құттықтаймын. Ерланға денсаулық, күш қуат, бала шағасының қызығын көрсін. Аға, қалай болды жарыс жалпы сен үшін? Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Қанша сұхбат жасадың? 4 сұхбат жасадым. Абзалды келді, салмақты. Айта бер, қалай болды темірлан? Жарыстан жалпы қалай болды? Сен үшін? Қанша сұхбат жасадың? Қайырбай, Байдыр, Дәулетханұлы. Қалқымал сәлемдегі.
финалдағы жарысы қалай? Сосын атанасы тілеуін тілеп, аман есен басы көн, жүрсекен бітсекен деп. Соны әл аман есен жүрсекен ерланым аман басы көн деп әл тілеуін тілеймін. Өзім жақсы көрім, кенжем басын.